Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Облысымыздың Бұқаржа ауданында жаппай жылқы қырылып жатыр. Ақтөбе ауылының тұрғындары бұл нағыз жұт дейді. Қаладағы коммуналды мекемелердің көбі жылу маусымына дайын емес. Жамбыл облысында өткен шыңға өрмелеу спорт жарысынан қарағандылық команда олжалы орынды. Облысымыздың Бұқаржыра ауданында жаппай жылқы қырылып жатыр. Ақтөбе ауылының тұрғындары бұл нағыз жұт дейді. Биылғы жылдың көктемінен бері мұнда 40-қа жуық жылқы жұқпалы лимфангит індетіне шалдығыпты. Сұрақсы елімізде сирек кездесетін бұл аурудың қайдан пайда болғанын ешкім білмей отыр. 450-ге жоқ жылқысы бар Ақтөбе ауылында карантиннің жарияланғанына жарты жылға жуықтаған африкалық лимфангит дертінің белгілері өткен күзде байқалыпты. Жылқыларда кеңінен кездесетін сақау дерті деп жүрген тұрғындар малдарын өз күшімен емдеуге тырысыпты. Бірақ кейіннен лабораториялық сараптамалар жасалып, аурудың аты аталған. Бүрткендер пайда болады көп терінің астында. Содан жаңағы өзімен-өзі жарылып біріңдейді. 5 сағат дейді ма, соң кейін барады да жара болады. Жара болады сосын жарылат деп сүйдейді, мен өзіммен де халық біле қоймаймын. Жылқыны ұстау мен союдан қалған жұрт ала жаздай биені де байлай алмай отыр. Ал мамандар Ақтөбе ауылындағы қоралардың барлығын залалсыздандырдық дейді. Қауіпті індеттің белгілері байқалған жылқыны тегіс сыртқа шығарып көзін жояды екен. Иелеріне өтемақылар да беріліп жатыр. Басқа бізде амал жоқ. Біз тек қана бұл аурудың несі, бұл ауру не белгі берсе, содан оны біз изолируем, термометрия жасаймыз да, содан кейін барып оны ауруды өлтіреміз. Бітті. Басқа оған қарсы вакцина ешкім ойлап тапқан жоқ. Қазіргі кезде лимфангит кеселіне шалдыққан жылқыда нақты есеп жоқ. Арам өлген мал басы бүгін 38-ге жетіпті. Мал дәрігерлері соңғы 40 жылда жоғалған аурудың емі жоқ дейді. Сондықтан ауыл тұрғындарының дерт анықталған малдарды сыртқа шығарып өртеуден басқа амалдары жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық бюджетке құйылған қаражаттың төмендеуі аймақ басшысы орынбасарын алаңдатты. Осы өзекті мәселені талқыға алған кеңесте бірнеше тапсырыстар беріліп сын айтылды. Дүйсебеков жылдың аяғына дейін облыстың экономикалық әлеуметтік көрсеткішін қарқынды көтеруге әрекет қылу керектігін айтты. Демек, билікте отырған басшылар үш айдың ішінде жоспарда отырған мақсатқа жетіп, республикалық көлемде облыс деңгейін едәуір көтеруі тиіс. Ағымдағы жылдың 8 айлық көрсеткішін талдау барысында облысымыздың экономикасының бір қатар төмендегені жайлы мәлім болды. Көрсетілген өзекті мәселенің ішінде 7 түрлі саланың қанша пайызға төмендегені дөп басылып айтылды. Қазыналы өлкенің өндіріске бай болғанымен өнімдерді шығару және сату айналымдары көңіл толарлық көрсеткішті айта алмай отыр. Жоспарланған экономика бойынша қазіргі деңгей жеткіліксіз дегенді алға тартты басшылар. Мәселен, биылғы жылдың құрылыс нысандарын салу үлгерімі 8%-ға дейін төмендепті. Жоспарланған бюджеттен түскен қаражат 101% ғана көрсетті. Бұл жерде Жезқазған, Сәтбаев, Қарағанды, Шахтинск қалаларда. Сонымен қатар Ұлытау, Жаңарқа, Абай, Осакаровка аудандарында өндіріс өнімдерін өндіру қарқыны төмендеп отыр. Сонымен қатар темір жолдың салуына байланысты құрылыс нысандары 8%-ға төмендеді. Екі саланың жетекшілері басшылар алдында есептелген сандардан жаңылысты. Здесь рассчитано с учетом того, что вы давали в 2013 год 1 триллион 300, которая цифра, она никак не может быть ниже, чем те цифры, которые дали города района. Но мы в рабочем порядке с управлением промышленности отработали. Аймақ басшысының бірінші орынбасары облыстың экономикасы мен әлеуметтік жағдайын көрсету мақсатында нақты тапсырыстар берді. Кеткен кемшіліктерді 9 айдың ішінде жөнге келтіруді де жүктеді. Республика алдында облыстық көрсеткішімізді артыруды қолға алғандықтан бар мүмкіншілігімізді жұмсауымыз керек. Жоғарыдағы аталған баяндамалар тыңдап жағдайымыз мәзекеніне көзім жетіп отыр. Сондықтан жылдың аяғына дейін экономикалық көрсеткішті көтеруге әлі де мүмкіндігіміз бар. Жылдың соңына дейін облыс экономикасын біршама көтеру үшін әлі де жұмыстар атқарылатын болады. Аймасақтай Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаладағы коммуналды мекемелердің көбі жылу маусымына дайын емес. Ол туралы кеше қалалық мәслихат депутаттарының 40-шы сессиясында мәлім болды. Сонымен қатар біршама көпқабатты үйлердің жылу құбырларына жөндеу жұмыстары жүргізілмеген көрінеді. Осы және өзге де мәселені тілші тарқатсын. Всего в рамках подготовки к отопительному сезону работа выполняется на общую сумму более 5 миллиардов тенге из различных источников финансирования.
финансирование. Кеншілер қаласында әзірге 30-дан астам үйлер жылу маусымына дайын емес. Күз басталғалы бір ай өтсе де әлі жөнде жұмыстары аяқталмаған көрінеді. Халықалаулар оның басты себебі көп жерлерде пәтер иелер кооперативі жоқтың қасы дейді. Жалпы шаһарда тұрғын үй қорына 100%-ың 73-і ғана қамтылыпты. Жалпы өткен жылы жылу маусымында көтерілген мәселелердің біразы шешіліп жатыр. Қажеттінің бәрі шешіледі. Мәслихат депутаттары бұрыннан көтеріліп келген көп қабатты үйлердің мәселелерінде тасадан тыс қалдырмады. Оның ішінде қала маңындағы шағын елді мекендер. Айтуларынша, олардың көбінің құбырлары орталық жылу жүйелеріне қосылмаған. Коммуналды мекемелерге тиісті бұйрықтар да берілді. Көзге түрпідей көрінген мәселелер айға таңба салынғандай белгілі. Алайда депутат мырзалар жергілікті әкімшілікке жылу маусымына дайынбыз деп сендірді. Бір жылдан бері шешілмеген проблемаларды олар жарты ай ішінде қарастырамыз дейді. Қала әкімшілігіне жылу құбырлары жөнінде кесте түзуді өтінеміз. Қазіргі таңда тұрғын үй құрылысы қарқынды жүргізілуде. Тек оларды жалпы жылу жүйесіне қосу қалды. Гүлназия Мирханқызы, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Кеншілер қаласында тутығырдың әріптері ауарайының қолайсыздығынан түсіп қалған. Шақарымыздың рухын асқақтатып тұрған көк тудың астындағы жазудың орны ғана қалғандықтан қастерлер әміздің бейнесі сұрықсыз күйге түскен. Қаламыздағы республика алаңы мен Приканальны көшесінің қиылысындағы биіктігі 91 метрлік тутығыр ағымдағы жылы 4-ші маусымда ғана орнатылған. Ал қасиетті белгінің кейбір әріптері шақардың дауылы мен жауынына шыдамай түсіп қалған екен. Жауапты мекеме қалған әріптерді көзге күйік қылмай алып тастапты. Құрылысшылар сірі арқаның ауарайына сенім жоқтығын ескермеген сияқты. Республикамыздың әр аймағындағы ардагерлер кеңесінің төрағалары мен орынбасарлары қаламызға жиналды. Ақсақалдар қауымы өңіріміздегі бірнеше емхана оқу орындарын аралап, Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне жасалып жатқан істерді бақылады. Ардагерлер төрағалары мен орынбасарларының бас қосуы осымен екінші мәрте өткізіліп отыр. Өткен жылы ақсақалдар қауымы Қызылорда өңірінде жиналып, шешімін күтіп тұрған мәселелерді талқыға салған еді. Осы дағдымен аймағымызға келгендер Нұркен Әбдіров ескерткіші алдына гүл шоқтарын қойып, жеңіс саябағын аралады. Елбасымыз Ұлытаудың басында, Әулие бұлақтың қасында отырып, бүгінгі қоғамды толғандырып отырған мәселелер, ол бүгінгі жастар тәрбиесі, тіл, діл, дінді мәселелері жөндегі ой қозған кезде, біз осы өңірге келіп, алдағы уақыттағы ардагерлер ұйымының алдында тұрған міндеттер, соған байланысты ортаға барлық ойларымыз салуға келіп жатырмыз. Ақсақалдар қауымы шаһарымызда орналасқан облыстық соғыс ардагерлеріне көмек көрсету орталығына да бас сұқты. Маңызды мекеме бүгінде аймағымыздағы көзі тірі қалған ардагерлеріміздің денсаулығын қалпына келтіруде біршама жұмыстар атқаруда. Қонақтардың келуіне алғыс білдірген Фазыл Көпабаев аймағымызға ат басын тіреген ақсақалдар қауымына жылы шырайлық танытты.
Для нас вы являетесь примером. Біздің өлкеге осында ұйымшылдықпен келіп отырғандарыңызға алғысымыз шексіз. Соғыс ардагерлеріне көмек көрсету орталығы заманауи жабдықтармен жабдықталған. Сіздерді алаңдататын соғыс ардагерлерінің ем алу орны болса, ол жағдай біздің де басты қадағалауымызда. Қазіргі таңда ардагерлер қауымы өзекті де өтім тақырыптарды жан-жақты қозғауыш тараптардың бірі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауында насихаттауда біршама істер атқаруда. Қарағандылықтардың осыншалықты қонақжайлық танытқанына астаналықтар бірауыздан ризашылықтарын білдірді. Елімізде 6000-ға жуық соғыс ардагерлері болса, олардың әрбірінің денсаулығы бәріміз үшін маңызды. Денсаулық сақтау мақсатындағы орталықтың барлық талапқа сай екендігін көріп, қуанып отырмыз. Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойы да құтты болсын. Осылай арқаны кеңге жайған қарағандылықтарға алғысымыз шексіз. Ардагерлер ұжымы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев оқыған Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің де тыныс-тіршілігімен танысты. Одан бөлек Теміртау Пірішахтинск елді мекеніндегі бірнеше мекемелерді аралап, аймағымыздағы өзекті мәселелерге жаңаша көзқарас қалдырды. Осы сапар барысында ардагерлер қауымы жақында өтетін семинарда жан-жақты талқылайтын болады. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы студенттік құрылыс және жасыл ел жасақтарының 10-шы еңбек маусымы биылғы жылға жұмысын тоқтатты. Шаһарымызды абаттандыру жұмыстарына ерекше атсалысып жүрген ұжым осы уақытқа дейін бірқатар істер атқарған болатын. Олардың еңбегін бағалаған қала әкімдігі алғыс хатпен марапаттады. Студенттік құрылыс және жастар еңбек жасақтары студенттермен кәсіптік мектеп оқушыларының өз еріктерімен елінің дамуына үлес қосу жолында еңбек етуге біріктіретін бірлестік. Биыл қаламызда осы шара аясында құрылған жасақтар қаланы абаттандыру және көгалдандыру жұмыстарына қатысты. Олардың қатысуымен жазғы демалыс уақыттарында ағаштарды күтіп баптау жұмыстары жүргізіліп, қала көшелеріне ағаштар мен көшеттер отырғызылды. Жасыл ел жасақтары қаламыздың дамуына өзіндік үлестерін қосуда. Олардың бұл еңбектері бағалауға тұрарлық. Қаламызда олардың атсалысуымен қаншама көшеттер отырғызылғаны белгілі. Барша жасыл ел белсенділеріне алғыс білдіремін. Ағымдағы маусымда сарбаздар Бұқаржа ауданындағы Көкпекті кенті және Нұра ауданының Балықтыкөл ауылындағы құрылыс жұмыстарына белсене атсалысты. Сонымен қатар студенттер әлеуметтік маңызды нысандар құрылысының да бой көтеруіне өз үлестерін қосты. Біздің негізгі жұмысымыз сол Көкпек ауылында болды. Мен білетіндей қалада да көптеген ғимараттардың салуына біздің студенттік жасақ көп еңбегін сіңірді. Салтанатты басқосуда жазғы маусымда белсенділік танытқан жастар мен оларға жағдай жасаған жұмыс беру серіктестік басшылары қала әкімінің грамоталарымен марапатталды. Сонымен қатар салтанатты жабылу кешінде жастар еңбек жасақтары мен қала қонақтары өнерпаздардың өнерлерін тамашалады. Біржан Әлімжанов студенттік құрылыс жасақтарының қатарына 3000-ға жуық адам тіркелсе де, әлі де сарбаздардың қатары көбейеріне сенімді. Өткен жылы Қарағанды қаласының осы жасыл ел бағдарламасының шеңберінде 100-ге тарта адам қабылданса, ал осы жылы оның саны 2 есе артып отыр. Және жыл санап жасыл ел болсын, студенттік құрылыс отрядтары болсын, педагогикалық отрядтар болсын, олардың саны әлі де артады деген сенімдеміз. Шаһарымыздың гүлденуіне ерекше үлес қосып келе жатқан қаламыздағы студенттік құрылыс және жасыл ел жасақтары биылғы жылғы маусымын аяқтады. Қаламыздың көркі мен тазалығына жұмыла күш салған жасыл ел белсенділері алдағы жылдың маусым айына дейін демалысқа шықпақ. Келер жылда дәл осындай қарқынмен қызмет етуге даярмыз, дейді жасыл ел белсенділері. Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашидов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жамбыл облысында өткен шыңға өрмелеу спорт жарысынан қарағандылық команда олжалы оралды. Жерлестеріміз 10 алтын, 7 күміс, 4 қола медальдарды қанжығаларына байлап, жалпы командалық есептің көшін бастады. Толығырақ тілші бейне материалында. Жамбыл облысында өткен ел біріншілігінде республикамыздың 7 өңірінен 150-ден астам спортшылар жиналып, жүлделі орындар үшін таласты. Кеншілер шаһарының намысын 29 шыңға өрмелеу спортының шеберлері қорғап, солардың арасынан 21-і жүлделі орынға қол жеткізді. Ездили на скалы Теміртау. Жарыстың алдында Теміртау құрма өңірлеріндегі шыңдарға барып дайындалдық. Алда, яғни қараша айында ел кубогы өтеді. Бұл жарыс Талдықорғанда тұсауын кеспек. Жамбылдағы жарыста кеншілер командасының қоржынына жас спортшы Бексұлтан Сағынтаев 2 алтын жүлдені салып, спорт шебері атағын қорғады. Оның спорттың бұл түрімен айналысқанына 2 жыл ғана болыпты. Десе де, осы уақыт аралығында республикалық, халықаралық додалардың төрінен көрініп үлгерді. Мен неден тұрдынысан бірінші орын алдым, неден үлкендер арасында және де өз группамдағы қатарластарынан бірінші орын алдым. Маған не қиыны болған енді ол финалда, әсіресе өте талас тартыс болды. Енді қарағандылық спортшылар Алматы облысында өтетін ел кубогына дайындалуда. Олар жалпы командалық есептің бірінші орын алып келуді көздеп отыр.
Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қаламызда 20-шы қыркүйектен 11-ші қазанға дейін күзге абаттандыру жұмыстары жүргізіледі деп бекітілді. Сондықтан алдағы демалыс күні жалпы қалалық сенбілік өтеді. Барлық қарағандылық тұрғындары мен мекеме жетекшілерін қолдауға шақырамыз. Сүйікті шаһарымыздың таза әрі сұлу болуына бірге атсалысайық. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.